Мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаев сыбайлас жемқорлықпен жан-жақты күресу керектігі туралы халыққа арнаған жолдауында баса айтқан еді. Тіпті заң жобасына бірқатар өзгерістер енгізілді. Бүгін аталған заң жобасын талқылау мақсатында мамандар бас қосты. Сыбайлас жемқорлықпен жан-жақты күресу күн тәртібінен түскен емес. Содан болар заң жобасына өзгерістер енгізілді. Атап айтқанда, мемлекеттік органдардың бірінші басшыларының жауапкершілігі арта түсті. Мәселен, қарамағындағы қызметкерлер паралса, олар қызметінен қош айтысады. Мамандар мұндай заңнама Қазақстан тарихында алғаш рет бекітілетіндігін ерекше атап өтті. Сондықтан жаңашаланған заң жобасын барлық құқық қорғау қызметкерлеріне жетті түсіндіру керек біз дейді. Семинарда Қазақстанның заңнамаларында кейбір ережелері жемқорлыққа итеретін нормалардың бар екенін бәріміз білеміз. Сол нормалар кейбірде бір баптың нормасы, екінші баптың нормасына қайшы келіп отырады. Сол норма негізгі нақты жазылмағандықтан, дұрыс түсінбегендіктен и бір ауыздай соны түсініп іске асырмағандықтан кейбір кезде бізде жемқорлықтың нақты жағдайлар болады. Сонымен қатар мемлекет басшысы қол қойған заңда басшыларға бағынышты қызметкерлердің сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылық жасауының алдын алу міндеті енгізілген. Бұл бағыттағы жұмыстар жүргізілмесе немесе орындалмаса басшы тәртіптік жауапкершілікке тартылады. Бұл агенттіктің бастамасымен нормативтік құқықтық актілерге сыбайлас жемқорлыққа қарсы бағытталған экспертиза сараптама жүргізуге заңнамаға өзгерістер енгізілген болатын. Енді осы жылдан бастап барлық нормативтік құқықтық актілерге сыбайлас жемқорлыққа қарсы бағытталған сараптама жұмыстары жүргізіледі. Түсіндіру жұмыстары республика бойынша жүргізілуде. Аталмыш семинардың сала мамандары үшін тиімді тұстары да көп. Ал семинар аяқталған соң барлық қатысушыларға арнайы сертификаттар табысталады. Әсел Ишанбек, Әділбек Самаликов, 77 News.